Добрый день, я Баян Тойкибаева, автор подкаста «Әлемді өзгертетін әйелдер». Проект реализуется Альянсом женских сил Казахстана при поддержке Канадского фонда поддержки местных инициатив. Сегодня у нас в гостях Камила Туякбаева, соавтор чат-бота Аспан, автор проекта «Ұят емес». Камила, приветствуем вас, добро пожаловать. Здравствуйте, Баян, спасибо. Камила, представьтесь, пожалуйста, расскажите немножко о себе. Меня зовут Камила Туякбаева. Я действительно соавторка чат-бота Аспан. Это проект, реализуемый «Ұят емес» при поддержке ЮНЕСКО. И я также сертифицированный тренер по вопросам сексуального и репродуктивного здоровья в международной волонтерской сети YPIR Казахстан. И занимаюсь этим, работаю с подростками, просвещаю молодых людей вот уже 16 лет. Это моя волонтерская деятельность, у меня есть основное место работы, но вот в качестве моей общественной работы, вклада в общество, это то, чем я занимаюсь. Камила, вот очень интересно, почему вы этим занимаетесь, и расскажите, пожалуйста, ваш путь, как вы к этому вообще пришли? Я пришла к этому, наверное, достаточно случайно. В 2007 году я попала в летнюю школу лидерства, которую реализовывала Ассоциация деловых женщин Казахстана. В то время в Южно-Казахстанской области у нас была менторка, до сих пор есть менторка Куралай Бекенова, которая сейчас возглавляет Альянс женских сил Шымкенте. И вот при ее поддержке было такое молодежное крыло у ассоциации. Как-то мы назывались сначала Шымкент Плюс, потом, в общем, мы реорганизовали свою юридическую организацию, переименовались Достар. Ну, в общем, туда я попала, в эту летнюю школу лидерства, где нам рассказывали про репродуктивное здоровье, про гендерное равенство, и в том числе нам рассказывали о ВИЧ-инфекции. И если вы помните, в 2006 году была большая вспышка ВИЧ в Шымкенте, и тогда я поняла, что насколько важна эта тема, да, потому что люди не понимали. В 2006 году, 2007 году не было понимания того, что такое ВИЧ, как он распространяется, как себя защитить. И даже преподаватели биологии рассказывали такие вещи, что передается ВИЧ-инфекция воздушно-капельным путем. И страшные вещи происходили. И вот мне хотелось как-то внести свой вклад. И мы стали проводить тренинги сначала про ВИЧ, а потом я уже стала углубляться в эту тему и поняла, насколько важно говорить не только про ВИЧ-инфекцию, но и про репродуктивное здоровье, про гендерное равенство. Это все настолько переплетающиеся темы, про которые нужно говорить как бы цельно, комплексно. И когда пришло время поступать в университет, я выбрала себе общественное здравоохранение, потому что понимала, насколько важно это для меня, и как-то хотелось вот такую пользу в общество принести. Еще можно остановиться, насколько я знаю, вы обучались в Америке, да, общественное здравоохранение. Да. Вот про ваше образование, про ваш бэкграунд тоже более осветить. Почему? Потому что это тоже важно нашим читателям. Я думаю, будет интересно послушать именно человека, который занимается проектом «Ұят емес», именно что у человека есть именно такое образование, которое позволяет, наверное, да, раскрывать эту тему более детально. Ну, я действительно училась в Соединенных Штатах, в университете Аризоны по специальности Public Health, общественное здравоохранение, қоғамдық денсаулық сақтау. По программе «Болашақ» я училась. И это такая специальность, которая направлена на предотвращение заболеваний. То есть это в основном профилактика. Это то, как сделать жизнь людей качественнее с точки зрения здравоохранения. Но для этого как бы нужен комплексный подход, да, в общественном здравоохранении. Вот если мы говорим про врачей, то врач лечит человека, который попал в ДТП. Профессионал общественного здравоохранения, он смотрит, почему он в ДТП попал. У него не было ремня безопасности, или плохая была машина, или недостаточно знаний, да. И вот эти проблемы общественное здравоохранение пытается решить. Если мы говорим про раннюю беременность или бытовое насилие, вредные практики в отношении женщин и девочек, то нам нужно понимать, что с точки зрения здравоохранения, да, нужно оказывать медицинскую помощь, с точки зрения общественного здравоохранения мы как общество
и не только Министерство здравоохранения, да, но и другие госорганы, все вместе должны принимать комплекс решений, которые помогают нам этих проблем избегать в будущем. Камила, көп рахмет. Біз өзіміздің подкастымызда екі тілде жүргіземіз деп шештік. Сондықтан келесі сұрағым қазақ тілінде болады. Камила, сіздің ойыңызша біздің мектептерде осы жыныстық сауаттылық деген бар ма? Қысқасын айтқанда жоқ. Өкінішке қарай. Өйткені оған түрлі себептер де бар, иә. Ол бір жағынан біздің жаңағы менталитетіміз деп айтады кейбіреулері, біреулер ұятшылдығымыз деп айтады, біреулер діндарлығымыз деп айтады. Бірақ қазақтар айтқан ауруын жасырған өледі дейді бір жағынан. Бір жағынан ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Сондықтан жаңағы тақырыптарды айтпай, бұл туралы сөйлеспей, өз-өзімен жоқ болып кетеді деп үміттену, ол үлкен қате, иә. Өйткені біз қазір көріп жатырмыз, ерте жүктіліктің қаншалықты үлкен сандарын көрсететін, тұрмыстық зорлық зомбылықтың қаншалықты тарап кеткен, иә, өршіп бара жатқан, жаңағы айтқан ВИЧ-тің сандарын көтеріліп бара жатқан біз бәрін көріп отырмыз. Демек, біздің қолданыста жүрген тактикаларымыз жұмыс істемейді деген сөз. Ол ұят болса да ұяттан арылып, жаңағы оны мектептерге енгізіп, балаларға дұрыс тәрбие беруіміз керек, балаларға дұрыс ақпарат беруіміз керек. Тіпті мысалы жасөспірімдерге машина сыйлаған күннің өзінде, иә, сен оған кілтті бере салып, жолда кетіп бара жатып үйреніп алады бірдеме қылып деп айтпаймыз ғой. Біз оған методикасын үйретеміз. Машинаны былай айдайсың, өзінің ережелері бар. Қалай жаңағы қауіпсіз болу керек жолда деген сияқты нәрселерді үйретеміз. Сол сияқты жыныстық сауаттылыққа келген кезде де біз баланың қауіпсіздігін ойлауымыз керек бірінші. Сосын оның денсаулығын ойлауымыз керек. Сосын бізге айтып жатады, ой, жаңағы ажырасулар көбейіп жатыр, немесе жаңағы үйленбей жатыр, өйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деген. Бұның барлығының түпкі тамыры бала көтере алмайды дейді тағы, иә. Ол да үлкен жаңағы қорқынышты статистика. Қазақстандағы әрбір 6-шы отбасы бедеу, яғни бала көтере алмайды, балалы бола алмайды. Оларға деген миллиардтаған ақша жұмсалып жатыр, жаңағы экоға, бала көтерсін деген неше түрлі бағдарламалар бар. Бірақ оның түпкі тамыры жаңағы қауіпті аборттар, сосын жыныстық жолмен берілетін аурулардың емделмеуі деген сияқты. Оны мен емес, эксперттер айтып жатқан нәрсе. Сондықтан біз түп тамырда жатқан проблеманы, мәселені шешуіміз керек. Ол жыныстық сауаттылықтың болмауы. Өте жақсы. Камила, мынандай сұрақ. Осы ұят емес проектісі туралы кішкене көбірек айтып берсеңіз, қашан басталды, чат-бот аспанмен қалай қолдануға болады? Осы бізде өйткені бұл чат-бот туралы, осы ұят емес проект туралы көп кісілер білмейді. Әрине, иә. Ұят емес жобасы, оны қалаған, бастаған Қарлығаш Қабатова деген зерттеуші. Алғашында ол Қазақстанға қандай жыныстық сауаттылық керек деген тақырыпта зерттеу жасаған ең алғашқы болып Қазақстанда. Сонда осындай жыныстық сауаттылық жалпы қажет пе, қажет емес пе? Әрине, ол қажет деген мәмлеге келді. 2020 жылы мен осы жобаға қосылдым Қарлығаштың шақыруымен. Сосын жаңағы ЮНЕСКОның қолдауымен біз осы чат-ботты бастадық. Чат-боттың базасында біз оны жаңағы білім базасы деп айтамыз. Оның базасында 3000-ға жуық сұрақтарға жауап бере алатындай жаңағы ақпарат бар. Чат-бот қазір бізде Telegram базасында жасанды интеллекттің қолданысымен жұмыс жасайды, орысша қазақша жауап береді, толықтай анонимді, толықтай тегін 24/7 жұмыс жасайды. Оған сұрақты неше түрлі сұрақ қоюға болады. Жалпы 6 тақырып бойынша сұрақтарға жауап береді. Ол психология, физиология, адамның сексуалдылығы, сосын қарым-қатынас туралы және отбасы туралы сұрақтарға жауап береді. Мысалы, мүшеқап жыртылып қалса не істеймін деген сұраққа жауап қайтарады. Қалай адамдармен дос болсам болады? Үйдегілерім ұрса береді, ата-анам ажырасайын деп жатыр деген сияқты жасөспірімдерді жалпы не толғайды, оларға не қызықты болуы мүмкін деген тақырыптардың барлығын ойластырып қарап көрдік та, солардың барлығын қостық
сол чат-ботқа. Жалпы онымен қолдану өте оңай. Телеграмға кіресіз, аспан чат-бот деп ағылшынша жазасыз, тересіз. Ботты тапқан кезде ол өзіңізге орысша немесе қазақша қалай ыңғайлы тіліңізді таңдап аласыз. Сосын жаңа сұрақты теріп жазсаңыз да болады, немесе өзі берген тақырыптардың ішіне кіріп, жаңағы батырмаларын басып, біртен жаңағы сұрақтарға өзіңіз қалаған, қызықтырған тақырыптар бойынша ақпарат алсаңыз болады. Сосын ол аспанның жаңағы бір ерекшелігі, ол тек қана жауап беріп қана қоймай, сонымен қатар тағы да қандай пайдалы ресурстар бар, сол ресурстардың тізімін береді. Мысалы, психологиялық сұрақ болатын болса, мен күңіреніп жүрмін, дос таба алмай жүрмін, достар маған күледі, үйтет бүйтет деген нәрсе болса, онда неше түрлі жаңағы психологиялық платформаларды, сосын жаңағы горячий номер дейміз ғой, сондай жаңағы телефон нөмірлерін береді, солар бойынша хабарласып, тағы да көмек алуға болады. Өте керемет жоба. Камила, сіздер осы жобадан басқа, мен білем, тренингтер өткізесіздер, жастармен кездесу өткізесіздер, жаз кезінде оларға сондай сабақ бересіздер, үрдіс бересіздер, Осы балалар келген кезде, жас өспірімдер келеді сендерге, сол кезде олар сендерге қандай сұрақтар қояды? Неше түрлі сұрақ қояды. Сұрақтарды көбісін, мысалы, қыздардан келетін сұрақтар, ол жаңа қыздық туралы, контрацепция туралы, мынаны қолдансам қалай болады, бұл дұрыс па, дұрыс емес па деген сияқты. Қыздықтың жалпы әлеуметтік құрылым екендігін біз оларға түсіндіруге тырысамыз, өйткені қыздықтың немесе пәктіктің клиникалық немесе медициналық ешқандай оның сипаттамасы жоқ. Оны біз көбінесе барған жерінің барлығында айтам, ол қыздық туралы айтқан кезде біз гимен деген жаңағы кішкентай ғана тер қабығы туралы айтамыз. Это слизистая оболочка, да? Ол ешқандай да қыздықтың белгісі емес. Ол өте эластикалық болып келеді, және алғашқы түні ол қан бола ма, болмай ма, ол да қыздықтың ешқандай белгісі емес. Сондықтан біз соны жаңағы сұрақтар келген кезде біз бірден соны айтуға тырысамыз, өйткені осы қыздық мифін пайдаланып, соның кесірінен қаншама қыз, мысалы, алып қашып кетеді, зорлық көрсетеді, соның кесірінен өмірлері күрт өзгеріп кетеді қыздардың, Сондықтан осыны болдырмау үшін біз осы ақпаратты таратамыз. Жігіттерге келетін болсақ, мастурбация туралы сұрайды, ол дұрыс па, бұрыс па, қаншалықты норма. Бұл сұраққа біз әрине бұл норма деп жауап береміз, өйткені бұл жаңағы адам денесін тануы, егер ол сенің күнделікті өміріңе зиян келтіріп жатпаса, онда оның ешқандай зияны жоқ, керісінше оның пайдасы бар деп айтады ғалымдар. Ол жаңағы түсіңді, жаңағы ұйқыңды жақсартады, эндорфиндеріңді көбейтеді, сосын кортизол деңгейін төмендетеді, жаңағы адамның стрессін төмендетуге мүмкіншілігі бар деген сияқты ақпараттар. Сосын контрацепцияға келгенде, мысалы, мүшеқап туралы сұрақтар қояды. Мүшеқап болмаса пакет қолдануға бола ма, пакет болмаса скотч қолдануға бола ма деген сияқты. Бірақ біз бұны қазір күліп айтамыз. Шын мәнісіне келгенде, бір гинекологпен сөйлескен кезде, ол кісі айтқан дежурствосы кезінде бір қыз келеді, ішіне қан кеткен, ішкі кровотечениемен келеді. Не болды деп жаңағы мән жайын сұрағанда, жаңағы қыз жыныстық қарым-қатынасқа түскен, қолдарында мүшеқап болмаған, бірақ аурудан қорғану үшін, сосын ерте жүктілік болмау үшін, олар жай пакет емес, чипсидің пакетін қолданған. Сол пакет жаңағы ішкі органдарының бәріне зиян келтірген, ол өте қауіпті нәрсе. Біз былай қарасақ, пакет деп сұрайды, ахаха деп күле саламыз. Былайша айтқанда өмір мен өлімнің сұрағы деп ойланбаймыз, бірақ шын мәнісіне келгенде бұл өте қауіпті нәрселер. Бұндай мифтердің тарауы, контрацепцияның қол жетіспеушілігі, бұның барлығы өте қауіпті біздің жасөспірімдер үшін, олардың денсаулығы үшін, біздің ұрпақтарымыздың болашағы үшін. Камила, мынандай сұрақ, енді етік туралы, менструация туралы, мысалы, жас қыздар сондай сұрақтар қоя ма? Ол туралы, мысалы, сендерде арнайы сабақтар бар ма? Әрине, біздің негізгі модульдеріміз өзі бірнеше. Оның ең үлкені
ауқымдысы репродуктив денсаулық, оның ішіне жаңағы жасөспірімдік кезде қандай өзгерістер болады адам денесінде, полюция деген не, етеккір деген не, бала қайдан болады, жаңағы жыныстық қарым-қатынастың өзін емес, біз жаңағы процестерді, жүктіліктің процесін қайдан бастап алады ол деген сияқты сұрақтарға жауап береміз. Сосын ол репродуктив денсаулықтың ішіне контрацепция кіреді. Контрацепцияның түрін айтамыз біз, мысалы ерлер үшін ол мүшеқап, әйелдер үшін неше түрлі дәрі-дәрмектер, импланттар, жаңағы барьерлік контрацепция, химиялық контрацепция, хирургиялық контрацепцияның түрін түсіндіреміз. Бұл репродуктив денсаулықтың ішінде. Сосын тағы бір үлкен модуль бізде гендерлік теңдік туралы. Гендер мен жыныстың айырмашылығы неде? Гендер дегеніміз бұл әлеуметтік құрылым молда, социальный конструкт. Оны жаңағы қыз тек қана нәзік болып, күлімсіреп, мынандай жаңағы сағы сияқты тәтті иіс шығарып жүретін зат емес. Ол да адам, оның неше түрлі эмоциялары болады, ол да қатал болуы мүмкін, ол да жаңағы бастық болуы мүмкін, оның жаңағы мүмкіншіліктері жаңағы ер кісілердің мүмкіншілігімен бірдей, және біздің құқықтарымыз да бірдей болу керек деген нәрсені түсіндіреміз. Ер кісілерге де ер кісі тек қана жаңағы агрессивті, тек қана төбелесетін, жаңағы үйіне барса бала шағасына қарамайтын адам емес. Ол да нәзік бола алады, ол да баласына қарай алады, ол да тамақ пісіреді деген сияқты. Қаласа жаңағы секретарь болып жұмыс істей алады, көмекші бола алады деген сияқты нәрселерді түсіндіреміз сол гендердің ішінде. Сосын тағы бір үлкен модуліміз ол театр. Театр методикаларымен біз жаңағы ақпаратты ойнатамыз. Өйткені мысалы жай бір адамға темекі шексең жаңағы өкпе рагына, өкпе обасына тап боласың дейтін болсақ, онда ол ажырайды дейді, ол ақпаратты кім білмейді мысалы. Бірақ соны естіп темекісін тастап жүрген адамдар көп па? Жоқ. Ал егер біз сол театр арқылы көрсететін болсақ, бір отбасының мүшесі, жаңағы отағасы, отбасын асырап келе жатқан кісі, оның бауырлары бар, туыстары бар, бала шағасы бар, әйелі бар, ол жұмыс істейді, оны адамдар жақсы көреді. Біз оны жаңағы театр арқылы көрсетіп, сол ауруға шалдыққанын көрсететін болсақ, адамдар басқаша ойланады. Сторителлинг арқылы біз осы ақпараттарды жеткіземіз. Жаңағы темекіні айтып кеттім ғой, осы қалай айтады, здоровый образ жизни, салауатты өмір салты, бұл да біздің жаңа үлкен блоктарымыздың бірі. Осыны да біз көп айтамыз. Осы блоктарымызды біз бірден жаңағы береміз балаларымызға. Сосын ақпараттандырып, олар 15, 16, 17 жасар тренерлеріміз өздерінің құрбыларына, сосын құрдастарына сол ақпаратты ары қарай жеткізеді. Біз осы әйел күштері альянсында бізде осындай жоба бар. Жас көшбасшылар жобасы деген сіздер білесіздер ғой, Біз осы жоба бойынша шынымен ақ көп жұмыс істейміз. Осы жобаға Камиланы тренер ретінде біз шақырдық қанша рет. Сол кезде сіздер теңге деген мысалға информацияны үлкен кісі айтса, мысалға жасөспірімдер тыңдамауы мүмкін. Ал егер өз тура сондай жасөспірім келіп айтып түсіндірсе, сол кезде ол информацияны жеңіл қабылдайды. Осы туралы кішкене айтып кетіңізші. Әрине, теңбе-тең бағдарламасы немесе теңнен теңге принципі деп айтамыз. Бұл жаңағы өте әсерлі және өте тиімді ақпарат құралдарының бірі. Ақпарат тарату құралы деп айтсақ болады. Өйткені жасөспірімдер бұндай тақырыптарға үлкендермен былай қатты сөйлескілері келмейді, ұялады. Оның да бір себептерінің бірі, үлкен кісілер өздері де кішкене жабылып қалады бұл тақырыпқа. Өйткені олармен де ешкім сөйлеспеген, бұрын бұл туралы айтпаған, бұл бұрын жабық қоғам болған деген сияқты. Сондықтан осындай барьерлерді алып тастау үшін ақпараттанған жасөспірім, дұрыс ақпарат алған жасөспірім басқа жасөспірімдерге бұл ақпарат таратуы ол көптеген барьерлерді алып тастайды. Сосын жаңағы өте қауіпсіз атмосфера жасайды да, сол жерде неше түрлі сұрақтар басталады. Менің өзіме де айта алмайтын, менен сұрай алмайтын сұрақтарды жаңағы 17-18 жасар тренерлерінен күштілеп сұрап алады.
сосын біздерге келіп жаңағы тренерлер онымен бөліседі да. Өйткені мен де қазір жасөспірім емеспін. Мен тек қана біздің жасөспірімдеріміздің арасында жаңағы продвинутый тренер деп айтамыз ғой, соларға ақпарат берем. Соларды мен жаңағы күштілеп бастарына сіңдіріп тастаймын ақпарат, сосын олар барып оны басқа жасөспірімдерге таратады. Жақсы. Камила, осы жыныстық сауаттылық деңгейі қандай біздің елімізде? Және де бізде енді әртүрлі региондар бар ғой, осы Астана, Алматы, Шымкент, сол әр регионда өзінің ерекшеліктері бар ма? Сол туралы айтып кетсеңіз. Әрине ерекшеліктер бар. Бағана Қарлығаш Қабатованың зерттеуін алып қарайтын болсақ, негізі өте жақсы зерттеу. Ол бірнеше фокус группа жасаған, Қазақстанның оңтүстігінде, солтүстігінде, батысы мен шығысында, сосын орталық Қазақстанда деймін. Сол 5 фокус группа жасаған. Оңтүстік пен батыс жақта өте ауыр өтеді бұл тақырыптар. Мен көрген балалардың арасында бұл тақырыпты өте жақсы қамтып алады. Бірақ Қарлығаштың зерттеуіне сүйенетін болсақ, жаңағы батыс регионда тіпті бұндай ақпаратты қазақ тілінде емес, тек қана орыс тілінде таратылса екен деп айтқан бір жігіт, 17 жасар. Өйткені дейді, мысалы, сен қарындасың осылай қазақша жыныстық қарым-қатынас туралы сөйлеп отырса, саған ұят емес па, сенің намысың ойнамай ма деген сияқты нәрселер айтқан. Ал менің көруім бойынша біздің практикамыздан батыс регион мен оңтүстік Қазақстан деген ең қатты дүркіреп тұрған волонтерлар желісі сол жерде. Өйткені ол жерде жаңағы ақпараттың аз болуы соншалықты, олар оған жаңағы қарындары аш, оған алғылар келеді, ақпаратты алғылар келеді, дұрыс ақпарат алғылар келеді. Өйткені мысалы интернетке кіретін болсақ, Құдай сақтасын, неше түрлі нәрсе көруге болады да. Ол да қауіпті құралдардың бірі ақпарат таратудың. Өйткені интернетке кіріп қалсам, мына жерде порно сайт, мына жерде дұрыс емес ақпарат деген сияқты. Сондықтан оңтүстік Қазақстанда бізде өте жақсы тараған, батыс жақта да. Ал енді орысша сөйлейтін отбасылардан шыққан балаларда әрине ақпарат көбірек. Олар көбірек біледі, олар ата-аналармен сөйлесуге ұялса да, былай қазақи отбасында өскен балаларға қарағанда олар көбірек сөйлеседі деп айта аламын. Біздің елімізде осы мемлекеттік емес ұйымдар көп қой. Соның ішінде осындай арнайы ұйымдар немесе инициативалар бар ма, осы жыныстық сауаттылық туралы сіздерден басқа информация беретін? Кімді айтып кетуіңізге болады? Қазір қуанышқа орай ондай ұйымдар көбейіп жатыр. Әлеуметтік желілердің өзінен қарайтын болсаңыздар да, сосын жалпы бұл тақырып көбірек көтеріліп жатқан сияқты. Мысалы, Шырақ Байназардың документалды фильмі бар, ерте жүктілік туралы. Өте үлкен рекомендацион. Сосын жаңағы Ринат Балғабаевтың «Ұят емес» деген документалды фильмі де бар. «Не табу» деген жоба бар, КМПАның жобасы, жастарға арналған. Сосын жаңа түрлі инициативалар бар. Жасөспірімдер өздері жаңағы бастап жатқан Тинерджайзер деген ұйым бар. Алматыда көбірек жұмыс жасайды. Олар ВИЧ туралы ақпарат береді. Dance for Life деген көптеген жобаларды айтсақ болады. Бірақ осылардың арасында ең маңыздысы менің ойымша бұл жастар денсаулық орталықтары. Қазіргі таңда мен қателесуім мүмкін, 190-нан астам жастар денсаулық орталықтары бар бүкіл Қазақстан бойынша. Бұл орталықтарда не береді? Ол орталықтарда тегін, анонимді жастарға дружественный дейміз ғой, жаңағы жастарға ашық жаңағы денсаулық сақтау анонимді түрде, да? Аноним түрде, денсаулық сақтау услугаларын береді, қызметтерін. Және бұл орталықтарда гинеколог мамандар, психолог мамандар, андролог, уролог мамандар болады. Соларға барып, және жаңағы горячий линиялары, жаңа психолог мамандар тегін ақпарат береді телефон бойынша. Оны бұл жаңа орталықтардың мекен жайын, сосын телефондарын ұлттық қоғамдық денсаулық сақтау ұйымының веб-сайтынан көруге болады. Сол жерде барлығы жиналған. Осы жаңағы
ұйымдар, орталықтар менің ойымша ең маңызды нәрсе. Өйткені біздерге, жасөспірімдерге, жастарға жалпы қолжетімді осындай қызметтердің болуы өте маңызды. Өйткені бұрын бізде заң бойынша 18-ге дейін тіпті дәрігерге баруға болмайтын. Барған күннің өзінде де әке-шешеңді алып кел, үйтпейді деп дәрігерлер қайтарып жіберетін. 2020 жылы қоғам денсаулық сақтау кодексі өзгерген кезде соған өзгертулер енгізілді. Енді 18 жастан емес, 16 жасынан бастап жасөспірімдер ата-анасыз сондай қызметтерге жүгінсе болады. Бұл қызметтердің барлығына тиісті, тек қана ішінде аборттар мен хирургиялық қызметтер ғана ата-ананың рұқсатымен болады. Бірақ барлық диагностика, ем-шара қабылдау, оның барлығын ата-анасыз барып қабылдаса болады. Қазір біздің елімізде осы ерте жүктілік, аборт, суицид мәселелері негізінен өршіп тұр. Соның себептері қандай деп ойлайсыз? Ерте жүктілік пен аборттың әрине себептері контрацепция қолданбауда. Өйткені мысалы жасөспірімдерге, жалпы жастарға біз жыныстық қарым-қатынасқа түспе деген мәлімет, түспе деген команда ол жұмыс істемейді. Ешқандай қоғамда жұмыс істемейді. Бізде Қазақстанда болсын, Еуропада болсын, Америкада болсын, ол табиғи нәрсе. Жасөспірімдердің, тем более біз мынандай ақпараттық заманымыз, біз жан-жағымызды қоршап тұрған информация көп, ақпарат көп, толған денелер, сексуализация, объективизация деген сияқты. Сондықтан бұған просто түспей деген нәрсе, бұл жұмыс істемейді. Осымен келісіп алуымыз керек, осымен тақырып жауып тастауымыз керек. Егер біздің жасөспірімдер, жастарымыз, жасөспірім демей ақ қояйық, жастарымыздың өзі, жыныстық қарым-қатынасқа түсетін болса, онда оларға белгілі бір ақпарат беру керек. Қалай жыныстық қарым-қатынасқа түсесің? Келісім деген не? Келісімсіз жыныстық қарым-қатынасқа түсең, ол уже зорлық-зомбылық екендігін біз түсіндіріп беруіміз керек. Ал аборт пен ерте жүктілік мәселесін әрине контрацепцияның болмауында, ақпараттың жетіспеушілігінде, бұл тақырыпты сіз бен біздер қоғам ретінде біз оны ұят деп қабылдауымызда, ол түп тамыры сонда жатыр. Сондықтан сосын аборттар мен жүктілік туралы айтатын болсақ, біз көбінесе қыздар туралы айтамыз. Қанша қыз жүкті болды, қанша қыз аборт жасады, біздің қыздарымыз осындай екен деген сияқты. Бірақ қыздар өзінен өзі жүкті болмайды. Оның арасында бір жерінде ер кісілер жүрген, оны жүкті қылған, сосын ол жоқ болып кеткен деген сөз. Әйтпесе ол сол баланың өмірінде қалып, тәрбиелеймін, көмектесемін, баланы көтеремін деген ер кісі болса, онда ол статистикаға түспейді аборттардың, дұрыс па? Өйткені жауапкершілік жоқ. Өйткені ол бала оның денесінде емес, ол жоқ болып кетсе, оған ертең ешқандай сен осылай істедің, осыны мойныңмен көтер деп тұрған заң да жоқ, деп тұрған қоғам да жоқ. Біз оны тек қана victim blaming қылып, сен қыздың ғана кінәсі, осы қыздың тәрбиесінің болмағаннан деп қана біз оны қайрамыз. Сондықтан ер балалардың келісім туралы білімдерін, сосын ер балалардың жауапкершілігін біз арттыруымыз керек. Осы орайда. Осы жыныстық сауаттылық мәселелерінде біздің мемлекеттің қандай рөлі болу керек? Біз енді осы әңгімені біз көтереміз, бір тренингтер береміз, оның эффектісі бар ма? Және де сіздің ойыңызша осы бір программалар бар ма? Мемлекет не істеу керек? Осы сұраққа егер рұқсат болса мен орысша жауап берейін, өйткені большинство наших decision-мейкеров, которые смотрят, мне кажется, все-таки по опыту, они русскоговорящие, и к ним хотелось бы обратиться в первую очередь. Такие инициативы, как Waypeer Казахстан, это подростки, которые обучают подростков. Инициатива ЯТМС КЗ, инициатива Не Табу, которая обучают подростков в онлайн-режиме. Или даже Альянс женских сил, несмотря на то, что какими бы мы большими или маленькими не были, ответственность за решение этих проблем лежит не на волонтерских инициативах. Ответственность лежит на государственных органах, которые принимают политику, которые делят или выделяют бюджет, которые должны изъявить политическую волю
для того, чтобы эта ситуация изменилась. Потому что нас не устраивает статус-кво, нас не устраивает, что нет доступа к комплексной информации касательно полового просвещения, да, про сексуальное здоровье, про репродуктивное здоровье, не устраивает качество оказываемых медицинских услуг. Мы видим, что ВИЧ-инфекция в Центральной Азии больше всего растет по сравнению с мировой статистикой, да, во всем мире уже забыли про ВИЧ, уже все внедрили, уже объяснили людям, как себя защищать. В Центральной Азии продолжают эти цифры расти. Поэтому нас эти вещи не устраивают. И то, как мы сейчас обходим тему полового просвещения и не внедряем это в школы, мы стараемся освобождать людей, которые совершают насилие, да, и вешаем вину на жертв насилия, эта ситуация нас категорически не устраивает. Нам нужно, чтобы государственные органы изъявили политическую волю и принимали решения, которые будут поддерживать здоровье молодых людей, которые будут поддерживать женщин и девочек для того, чтобы прекратились вредные практики, прекратилось гендерное насилие, прекратились вот эти ранние беременности и выброшенные дети в туалетах и на улицах и все остальное, да. Пока этого не произойдет, никакой Уайпир, никакой ЯТМС, они лодку не раскачают и ситуацию не обернут. Мы, в свою очередь, делаем все возможное, чтобы ситуацию изменить настолько, насколько можем. Но это нужно понимать, что это дети, которым 17-18 лет, это их вклад, да. А вы, как чиновники, как представители государственных органов, должны внести свой вклад. Вот так я считаю. Очень хороший ответ. Камила, существует ли в Казахстане табу или заблуждение в отношении полового именно воспитания, которые необходимо устранить вообще? Ваше мнение по этому поводу? Конечно. Люди, во-первых, считают, что половое просвещение развращает молодых людей, что об этом говорить не нужно, что он сам как-то поймет. И на эту тему у моей подруги есть прекрасный стендап. Она говорит, он когда-нибудь поймет. Это когда? Когда он будет у роддома стоять, вот так лялькать, как-нибудь он когда-то поймет, да? У нас есть такое высказывание: молодость прекрасна, не стоит зависеть от случайностей. Это о том, что молодость, конечно, прощает очень многие вещи, да? И конечно, хочется, чтобы она была насыщенная, но не хочется, чтобы она как-то испортила жизнь на будущее, да, то есть если происходят какие-то вещи, будь то заболевание, будь то незапланированная нежелательная беременность или опасный аборт, да, а мы знаем, что аборты бывают в Казахстане опасные. Если девочке нету, например, 18 лет, и она не может рассказать своим родителям, она не сможет пойти в поликлинику, не сможет получить безопасные услуги, она будет делать, скорее всего, криминальный аборт. Или она будет делать аборт в бытовых условиях. И есть исследования, которые говорят, что девочки от 15 до 19 лет совершают аборт в бытовых условиях. А это значит, она специально ударяется животом об какие-то предметы, да, падает с высоты вниз, выковыривает остатки плода подручными средствами. Это вопрос жизни и смерти, и мы должны это понимать. И когда нам говорят, что это не так важно, и когда-нибудь они сами поймут, да, когда-нибудь они поймут, но какова цена? Какова цена того, что они когда-нибудь поймут? Если вы считаете, что наши дети не такие, и что нашим детям это не нужно, я хочу вас огорчить. Наши дети такие же, как и везде. Для них нету больше такой границы, когда же у нас с вами, да, раньше. Мы казахи, мы такие. Они там, американцы, они такие. У них стертые очень рамки, они намного более глобализированные. И поэтому доступ к информации у них тоже совершенно другой. И это тоже нужно понимать. Поэтому мы, как общество, как родители, как близкие, как взрослые братья и сестры, мы должны поддерживать их и не сопротивляться, и не создавать таких условий, в которых ребенок или подросток или молодой человек думает: ой, об этом стыдно спрашивать, ой, я не буду. И никогда не врать. Это тоже очень важно, да? Потому что все вранье начинается с того, что мы детям рассказываем, как их принес аист, или кто-то чихнул
Казахстанда бар ғой сондай әпшу деген кезде аузынан су қалған деген. Вот как бы вы представляете, что такие мифы, они тоже очень вредоносные, это страшно. Девочке одной рассказали, что ребенок появляется от того, если ее пощекочет мальчик. В 7 классе ее какой-то мальчик пощекотал, она пришла домой и заставила свою сестренку маленькую, там лет 5 или 6 ей было, прыгать у нее на животе. Потому что ребенок испугался, что она забеременеет. То есть она, как ребенок появляется, да? Она не знает, но то, что это плохо и это стыдно, она уже знает, понимаете, она уже это понимает. И вот такие вещи, это просто опасность для здоровья. И можно говорить сколько угодно о том, что это не нужно, это плохо, это стыдно, это грязно, но какую-то базу предоставить и ребенку сказать, вот я тебе сейчас говорю, и ты, когда время придет, воспользуешься этой информацией, это ваша обязанность, я считаю, наша обязанность. И потом исследования показывают, что половое просвещение не развращает молодежь, а наоборот, когда у них есть достаточное количество комплексной информации, они выбирают откладывать возраст полового дебюта. Это значит, они позже начинают заниматься сексом. Им не нужно на практике изучать ничего. И это очень важно. И важно понимать, что половое просвещение — это не разговор о том, как заниматься сексом. Это разговор о том, как соблюдать гигиену. Это разговор о том, как называть свои половые органы, да? Что это не печенька, это не краник, не пестик-тычинка, это вульва, это пенис, это матка, да? Мы же называем свои части тела нормально. Глаза, нос, губы, рот. Это тоже часть нашего организма. Не нужно ему придавать какой-то... У Карлыгаш Кабатова есть такое высказывание, что все, что между пупком и коленями, это какой-то бермудский треугольник. На самом деле так не должно быть. Это просто органы, которые выполняют свою функцию. Вы же хотите, чтобы завтра ваш ребенок женился или там вышла замуж, и у них были здоровые дети, здоровое потомство. Сосын, өздеріңіз сұрайсыз ғой, қашан немере болады деп. Қашан екіншісі болады, төртіншісі, бесіншісі, мен немере лялька теткім келеді деп. Вот сол немерелерді лялька тету үшін у вас должны быть дети образованные, чтобы у них здоровое потомство было. Это вот моя такая боль, что люди сопротивляются тому, что помогает молодым людям быть здоровыми, и еще и создают такую табуированность, что молодые люди, которые сами хотят информацию получить, узнать, они чувствуют какой-то стыд, понимаете, за то, что они интересуются этой темой. То есть даже интересоваться своим здоровьем мы почему-то сделали постыдным. Стыдно не это на самом деле. Стыдно то, что у нас нету закона по противодействию бытовому насилию. Вот это стыдно. Стыдно то, что у нас можно избить чужого человека и за это сесть, а свою жену избить, и ничего не произойдет. Вот это стыдно. Стыдно, что у нас такой уровень коррупции, да, и все остальное. Вот это стыдно. А разговаривать про контрацепцию в целях как бы повышения информации и помогать молодым людям получать информацию о своем здоровье, это не стыдно. Камила, расскажите про мировой опыт, может быть, есть лучшие практики именно по половому воспитанию, которые бы, может быть, взять за основу можно было бы. Насколько я знаю, вообще в странах Центральной Азии такого опыта нету, да. Есть опыт, конечно, в некоторых европейских странах, где половое просвещение внедрено в программу. Учебную, да, программу? Да, в учебную программу. Это скандинавские страны, вот как бы в европейском регионе. В Соединенных Штатах, в некоторых штатах есть такая программа, тоже внедренная в как бы программу школьную, но в Штатах тоже ситуация не ахти, там есть штаты, которые вообще полностью это запрещают, может, вы слышали, там аборты криминализовали, да, и так далее. То есть там варьируется, конечно, ситуация от штатов к штатам. Но говоря о лучших практиках, я бы сказала, что, наверное, нам не нужны лучшие практики других стран, потому что контекст все-таки у нас другой. И наша программа, она должна быть адаптирована к контексту культурному. Я не за то, чтобы детям там просто вот так выдавали информацию как бы неподготовленным умам, да, потому что эту информацию нужно адаптировать к возрасту, адаптировать к культурному контексту какому-то, да. Обязательно эта адаптация нужна. И даже вот мы когда создавали чат-бот,
мы пользовались базой, которая уже была наработана для аналогичного чат-бота российского, но мы эту базу адаптировали для нашего культурного контекста. То есть у нас, например, есть дети, которые там ата-әжесінің қолында өседі. Да, олар ата-әжесімен мүлдем сөйлесе алмайды бұл тақырыптар туралы. Деген сияқты нәрселер. Есть какие-то вещи, которые нужно учитывать. И то, как это звучит на русском, нельзя переводить полностью на казахский, да? Ну, как бы, то есть переводить нужно, но, как бы, я бы сказала, пересказывать на казахский лад. То есть біз қазақшада оны бажы етіп айта салмаймыз, мысалы, балаларымызға, иә. Ол ақпарат әрине дұрыс болу керек. Эта информация должна быть подкрепленная какими-то исследованиями, да, доказательной базой, но она должна быть обязательно адаптирована. И у Карлыгаш Кабатовой в исследовании есть уже как бы, и она не одна, есть, наверное, другие исследователи. Я просто так как знаю Карлыгаш, я об этом говорю. Ее исследование читала. У нее уже есть сформированные как бы наработки, что в каком возрасте должны подростки знать, и молодые люди знать, да. И такая матрица есть у Всемирной организации здравоохранения тоже. То есть эти наработки уже есть, их осталось просто взять и внедрить. Я думаю, что проблема здесь заключается в том, что наши госорганы боятся реакции родителей. Да, родительского сообщества. Родительского сообщества, да. Тема же очень такая деликатная, с одной стороны, да. Ее нужно очень правильно преподносить. Вот поэтому у нас вообще в учебной программе практика же сейчас есть. В каких-то школах, я знаю, да, вы рассказываете детям, просвещаете, да, а в каких-то школах, может быть, в регионах эта тема табу. Например, я услышала вот такой пример, когда в школе должно быть занятие по половому просвещению, но учитель говорит, вот вам в книжке все написано, да? Просто сами почитайте и все, и не рассказывает, потому что думает, что это яд, что это не нужно рассказывать мальчикам с девочками, да? Поэтому как это правильно вот эту деликатную тему освещать? Я думаю, что вы, наверное, говорите про параграф, 2 параграфа есть в учебнике биологии, про мужскую репродуктивную систему и женскую. И там, о боже, нарисованы макеты полового члена, ну, как бы репродуктивных органов мужчины и женщины. И учителя очень часто, вот я же работаю с подростками, они все говорят, да, нам задали на дом, и никто потом не спрашивал ничего. Да? Я же тоже училась в школе, у меня аналогичная ситуация была, и я помню, весь 8 класс вот этот учебник на этом как бы месте открывали, и все смеялись, и показывали, и тыкали пальцем, и нам было как бы не то, что интересно, мне было странно, почему мы об этом не говорим? Мы же про все другие органы как бы с вами поговорили, почему не это? Есть разработанные модули, которые при поддержке фонда ООН в области народонаселения внедряются в как бы в пилотных школах. То есть они были внедрены, и пилотные школы показали, что эта программа эффективна, что она снижает риски там такие-то. То есть и программа была, насколько мне известно, разработана педагогом и специалисткой здравоохранения, по-моему, гинеколог она. Вот, то есть это такой совместный подход. Мне это очень нравится, что с одной стороны образование, с одной стороны медицина, и это как бы такой симбиоз, который нам нужен здесь. Но, к сожалению, это только пилотные школы, да? Нам, чтобы добиться большого эффекта, чтобы охватить всех подростков и молодых людей, нам нужно это, чтобы было в основной программе. Пусть это будет хотя бы несколько часов в год. Вот хотя бы какой-то маленький шаг вперед, да. Мне часто люди говорят, что у нас там материально-технической базы нет, у нас не подготовленные учителя, кто их будет учить, кто будет преподавать эти предметы. Ничего, когда-то никто не знал, как преподавать самопознание. Когда-то давно вообще мы не знали, как преподавать математику, геометрию. Мы же как-то научились, как-то же мы к этому пришли, мы же это внедрили. Если осылай дайын емеспіз деп отыра берсек не өзгереді, дым да өзгермейді ешқашан. Есть такая хорошая практика, вот у нас же есть родительский час, например, в школах, да, и на этот родительский час можно приглашать же студентов или профессоров именно с медицинских вузов,
которые могут прийти, рассказать, объяснить детям, например, да, или провести работу с родителями, потому что этот вопрос нельзя полностью отдать на откуп только учителям, да, или школе только. Что здесь я считаю, что активное участие, в том числе родителей, тоже должны. Поэтому, может быть, есть необходимость в том, чтобы в том числе просвещать, обучать родителей, как рассказывать, как преподносить, потому что тема действительно деликатная, и мне кажется, вот в этом тоже можно было бы как-то корректировать учебную программу. Абсолютно. Я согласна. Поэтому мы говорим, что комплексное половое просвещение должно быть, да? Оно, во-первых, должно охватывать все темы, во-вторых, оно должно быть со стороны всех. Мы не можем опять эту ответственность повесить на учителей, на которых и так столько ответственности, и они одни, а у них там 37 человек в классе. У родителей меньше детей обычно дома бывает. Поэтому тоже мы в этом году и в следующем году планируем серию тренингов для родителей. Если вы увидите в своем городе объявление, то обязательно приходите. Будут классные тренера, очень опытные с нашей стороны, которые давно взаимодействуют с подростками, знают, как с ними разговаривать и помогут вам научиться говорить на тему полового просвещения с вашим чадом. Этот проект нам поддерживает посольство американское в Казахстане. Вот, и мы очень рады, что у нас есть такая возможность и с родителями поработать. Конечно, опять-таки, наших усилий может не хватить, да? Поэтому, если вы родитель и вы смотрите этот подкаст или слушаете, вот вам несколько советов, как говорить с ребенком на эту тему. Да. Во-первых, вы должны создавать безопасную атмосферу. Ваш ребенок должен знать, что он к вам может с любым вопросом прийти, не только про половое просвещение, да, там, мама, я подрался, мама, я потерял кошелек, папа, там, я упала, ударила машину, да, еще что-то такое. То есть, когда ребенок знает, что у вас дома безопасная атмосфера, ребенок может прийти, и ребенок, я имею в виду не до 18 лет, а вообще, в принципе, ваш ребенок. Ребенок знает, что как бы вы окажете ему помощь и поддержку, и объясните, и поможете. Вот, безопасная атмосфера должна быть. Во-вторых, никогда не врите ему. Обычно этот вопрос начинается вот с темы, а как появляются дети. И я эту историю тоже рассказывала. Моя сестренка у мамы, когда спросила, ей кто-то во дворе рассказал, что детей покупают в магазине. И она пришла вся в слезах, у нее тонкая, очень душевная организация. А плакала она, потому что боялась за детей, которые не продались. И она говорит, а их что потом выкидывают? Они потом... Что с ними происходит? И она вот вся в слезах, и мама говорит, нет, ни в коем случае, дети в магазинах не продаются. Кто тебе такое сказал? Она говорит, вот там какая-то девочка на улице. И мама ее посадила, ей было лет 5. И мама говорит, нет, вот ребенок появляется, когда взрослые люди, мама с папой, сильно любят друг друга, они стараются сделать ребенка. Вот на этом моменте как бы там такое упущение, но потом, когда ребенку нужно уточнить, они уточнят. Мама сказала, что клеточка мамы и клеточка папы соединились, она стала одной клеточкой, потом разделилась на 2, разделилась на 4, и так создались все клеточки ребенка, и ребенок, как бы она, моя сестренка, жила у мамы в животике. И вот она тогда спросила, да, ты что, меня съела? Ну и вот мама рассказала потом про клетки и все остальное. Поэтому в таком возрасте уже можно рассказать, да, только не говорите, что там тебя, если мальчик поцеловал, ты забеременеешь, или пощекотал, не дай бог, да, то есть мы знаем, как эти истории заканчиваются. Вот. Никогда не врите, не надо рассказывать про аистов, капусту и все остальное. Но и нельзя смеяться. Если ребенок уже с таким вопросом к вам пришел, вы можете, если вы не готовы, вы можете сказать, я твой вопрос понял, принял, давай я подготовлюсь, и мы с тобой поговорим. Потом заходите на сайт YatMS.KZ в раздел для родителей, смотрите, как говорить с ребенком, с подростком. Ну, в подростковом возрасте они вряд ли уже это спрашивают. Вы читаете вот материалы, которые у нас есть, если вы не готовы. Если вы готовы, вы просто садитесь и обсуждаете эту тему. Что делать, если ребенок сам не приходит? Вы тогда можете как-то попытаться эту тему сами начать. С какого возраста?
С любого возраста. С любого. Чем раньше, тем лучше. Опять-таки, есть исследования, которые показывают, что чем раньше происходит половое просвещение, тем оно эффективнее, потому что оно должно произойти до первого сексуального контакта. После первого сексуального контакта все, уже время упущено, они могли там натворить что угодно, да, то есть до первого раза вы должны попытаться поймать этот момент. И здесь я должна напомнить, что средний возраст полового дебюта в Казахстане 16,5 лет. То есть есть подростки, которые занимаются сексом до 16 лет. И вы, как родители, должны это учитывать. Не с точки зрения «ой, мой ребенок не такой», а с точки зрения возраст пришел. Ну и потом я говорю, что половое просвещение, оно начинается с очень раннего возраста. Да? Как только ребенок начинает уже понимать вас, отвечать вам, реагирует, вы там учите же ребенка ручки мыть, трусики менять. Вот с этого возраста и можно начинать. Как органы называются, как гигиену соблюдать. Трусики нужно менять каждый день, иначе там заводятся бактерии. От этого может появиться болячка. Никому нельзя разрешать трогать, смотреть все, что закрывают трусики. Если кто-то вдруг тебе, ну, кроме мамы и папы, и там, например, врача, если кто-то такое позволил себе, то нужно обязательно рассказать маме или папе или другому взрослому, которому ты доверяешь. И прям с ребенком проговорить алгоритм. Вот если такое произошло, кому ты скажешь? Маме. Если мамы рядом нету, то кому? Папе. Если папы нету, Ажеке, да? Да. Вот такой алгоритм у ребенка должен быть. И с какого возраста? Вы, наверное, имеете в виду про беременность, контрацепцию и все остальное, да? Каждый ребенок индивидуален. Поэтому кто-то готов 8-9 лет об этом послушать, кто-то в 11-12. Но я очень настоятельно рекомендую не затягивать, потому что вы можете упустить момент, а потом вам ребенок скажет: да, мама, что ты хочешь об этом знать? Садись, я тебе расскажу. Камила, вот моей дочери 9 лет. Да. Я вот недавно купила книгу, называется «Меню семен». Это книга, в которой рассказывается вообще про организм, да, про менструации. Очень на таком простом языке, перевод есть хороший на казахский язык, там все рассказано. Расскажите вообще, кроме вот сайта, чат-бота, есть ли книги вообще, что вы рекомендуете нашим зрителям, родителям, может быть, почитать именно, посмотреть, где вот хорошо расписано все это? На нашем сайте есть большая подборка книг, да? И фильмов, которые можно почитать, посмотреть. И, к счастью, становится больше и больше книг на эту тему для родителей отдельно, для подростков. У меня тоже такая книга была, большая энциклопедия для девочек. Для девочек, как ухаживать за волосами, как красить ногти. И там где-то было про менструацию, откуда берутся дети. Вот мама мне ее когда-то подложила. И но как бы моя мама, нужно отдать ей должное, она всегда со мной честно разговаривала на эти темы. Она журналистка, поэтому у нас, в принципе, не было таких табуированных тем. Вот, для родителей есть подборка целая, но это такой очень, как сказать, развлекательный формат, но я бы порекомендовала вот этот сериал британский «Sex Education». На Netflix, да, по-моему? Да, он есть на Netflix, он есть, по-моему, и в свободном доступе, да? Мы не будем говорить, пользуйтесь пиратскими версиями, но да, я очень рекомендую этот сериал посмотреть. И если у вас достаточно открытые отношения с ребенком, то вы можете даже вместе посмотреть. Но если вы стесняетесь, вы сначала посмотрите первую серию хотя бы сами, чтобы знать, о чем это, да, можно это с ребенком вам смотреть или нет. Но если вы стесняетесь, то есть на нашем сайте опять-таки подборка фильмов, да, которые помогут вам начать разговор. А героиня вот так сделала. И я помню, моя мама со мной тоже так разговаривала на примере там каких-то соседей, бывших одноклассников. А вот у нее вот так произошло в жизни, ты знаешь. Потом она не смогла в университет поступить, потом не могла устроиться на работу. И вот на этих примерах ты как-то вырастаешь и думаешь, ну как бы, то есть это такой стартер, да, для начала разговора, и потом уже все, что вы хотите ребенку вложить, вы можете пользоваться случаем.
Камила, спасибо большое. Вот наш проект называется «Әлемді өзгертетін әйелдер». Мне кажется, вы есть одна из наших таких героинь, которая женщина, которая своим действительно именно общественной деятельностью своей вносит изменения в наш мир через вот просвещение наших подростков, наших женщин, наших девочек. Я еще раз хочу напомнить, что подкаст «Әлемді өзгертетін әйелдер» реализуется Альянсом женских сил Казахстана при поддержке посольства Канады и Канадского фонда поддержки местных инициатив. Также я призываю, если вам интересно, ставить комментарии, ставить нам лайки, писать, кого бы вы хотели увидеть у нас на следующем эфире. Также вступайте в ряды Альянса женских сил Казахстана. Будут указаны наши соцсети, мои контакты. Всех очень ждем. Нам нужна поддержка нашего подкаста. Көп рахмет сіздерге.